1926 жылы 16 ақпанда дүние келген майдангер әлімгер Иманжанов солтүстік Қазақстан облысы Розаев ауданының Алғабас ауылында дүние келген. 1944 жылы әскер қатарына шақырылып, 129 және 434 атқыштар дивизиясының құрамында болды. Берлиндің оңтүстік шығысында неміс әскерін жоюға қатысқан. Наступлениеге нетіп, сол Берлиннің түбінде оларда мұны опы жеп, қашу қойналды. Акопқа жақындағанда, білмеймін, дәлінің бойыны артиллерияның несті үлкен нелері қой әлгі. Сол түсіп, сол мен акопқа құлыппын. Акопқа құлып, шүстіпім үштіпті, сосын түкті, не болған жоқ. Енді адамға сезіледі ғой. Сосын оказывается мен әлгі құмды жүр, қомжау тұстапты әлгім. Сосын олар мен қараймын, ана тағы да келе жатты, антықпай кетеді үшінді неті батқанда. Сол біздің нелер әлгі біз бұд. Алға басып тағы да, мен сол жерді қалыппын ана құрмының астында. Атыс болып отыр, сол енді өз жағымызда, сол бұлай левый планға кеткен шығарды, жүгіріп бардым. Анау аман қалып, сосын контузит етті қойып деп сейдеді, не шығысты бейім деп, әгі жерде. Сол қайтадын әлгі жұмысқа, өзінің жұмысына кіріп, Берлинге кірдік. Берлин қаласы бекіністермен жақсылап қорғалған екен дейді қарт майдангер. Үйдің терезелері күлден көрінбейді. Жаумен атысып жүріп, 2 мамыр күні жерасты өтпе жолдар арқылы Берлинге кірген. Осылайша қаланың бір ауданынан 2 аудан жаулап алу арқылы Берлин алынған. Берлин үлкен қала емес. 8 район ау деймін соны. Бәрін алып, өйткені олардың күлді бұрынғы бастықтары сол 8 районда болды. Сосын бізді қайтадан Елбыға дейін барасындар, үлкен группировка бар деп. Сол Елбыға дейін бардық, 9 май, бір жұма соғысып бардық алға. Сосын сол Елбінің барғаннан кейін сағат 12 түн болды. Жеңіс күні бізге жариялады американцы сағат 12-де. Соның әлгі военный командованиесі, біз Елбіге жеттік деп. Қуанғаннан бір түрлі малақайды лақтырып, сол оқ атып, аман қалдық деп айтты. Ажалсыз жеңіс болмайды ғой. Біраз нелер қайтыс болды ғой жолдастар барлығы. 3 баланың әкесі атанған қарт майдангер немерелердің де қызығын көріп отыр. Ерлік көрсеткен үшін Сталиннің алғыс хатымен марапатталған. 20-ға жоқ орден медальдар да бар. Алайда олардың кейбірінің қолды болғанын айтып, қарт майдангер мұңға батты. Әсіресе сұрапыл жылдары берілген Германияны жеңген үшін, Берлинді алған үшін, Белоруссияны босатқан үшін медальдары үйінен жоғалып кеткен. Айгүл Бекетқызы, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.